Вандализм жасағандар елу тәулікке дейін қамауға алынуы мүмкін. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында вандализм көрінісіне және бөтеннің мүлкін бүлдіруге қарсы заң бірінші оқылымда мақұлданды. Ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Марат Кожаевтың айтуынша, қоғамдық инфрақұрылымға шығын келтіргендерге де жауапкершілік күшейтіледі. Дәлірек айтқанда, 50 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төлеп, 20 тәулікке қамауға алынады. Айыппұл саны 100-ден 200 айлық есептік көрсеткішке дейін ұлғайтылады. Бүгін ол 50-бен 160 арасында, 160 айлық есептік көрсеткіштің арасында. Ал қамауға алу мерзімі бүгін күні 40, енді 50 тәулікке шейін көтеріледі. Бірнеше рет немесе жаңағы топ болып істесе, бірнеше адам болып істесе осындай әрекеттерді 3 жылға дейін жаңағы бас бостандығынан айырылу мүмкін. Ондай жаңағы жауапкершілік қазіргі заңнамада жоқ.